Дауыс беру заң талаптарына сай өтті. Халықаралық байқаушылар сайлау процесіне өз бағаларын беруде. Олар халықтың белсенділігімен жоғары азаматтық ұстанымын ерекше атады. Бұл қоғамның саяси санасының артқанын айғағы дейді. Байқаушылар пікірін бағамдаған әріптесім Масылбек Тойбек тарқатып айтсын. Сайлау барысын әлемнің 41 елінен және 12 халықаралық ұйымнан келген 700-ден астам байқаушы қадағалады. Олар саяси науқан ашық әрі әділ өткенін айтып, ұйымдастыру жұмыстарына жоғары баға берді. Азаматтардың, әсіресе жастардың маңызды шараға деген жауапкершілігіне таңданыстарын жасырмады. Мұндай сайлаулар демократияға бастайтын даңғыл жол, яғни халыққа, елдің дамуына, әлеуметтік экономикалық мәселелердің шешілуіне атсалысатын азаматтарды өздері таңдауға мүмкіндік береді. Мониторинг барысында айтарлықтай кемшіліктер байқалмады, жастардың белсенділігі жоғары болды. Байқаушылар дауыс беру халықаралық стандарттарға толық сай өткенін айтты. Әсіресе сайлаушылар құпиялықтарды барынша сақтайтына назар аударған, бұл халықтың саяси көзқарасының қалыптасқандығының белгісі дейді. Түркиядан милетвекилдери, Түркпа генерал секретарлығымыздан генерал. Біздің байқаушыларымыз екі топқа бөлінді. Астана мен Алматыда жұмыс істеді. Сайлау учаскелерін аралап, барлық процесті қадағаладық. Ашық әрі әділ сайлауға куә болдық. Дауыс берушілермен сөйлесу барысында елдің ертеңіне деген сенім мен шынайы жанашырлықты аңғардық. Қазақстандық байқаушылар да сайлау барысын бастан аяқ жіті бақылады. Бұл саяси науқанның ерекшелігі бір мандатты жүйе арқылы өтуінде. Сондықтан байқаушы неғұрлым көп болған сайын талап қатаң сақталатыны анық. Қазір бақылаушылар өте көп. Қазір уақытта бір мандаттық жүйе деген бар. Сол бір мандаттық жүйеде сол кандидаттардың өздерінің сенімді өкілдері отырады. Ол жерде байқаушы неғұрлым көп болған сайын сайлау соғұрлым әділ өтеді. Әзірге байқаушылар заң бұзушылықтарды жаппай жария етуге асығар емес, өйткені нақты нәтижесін ертең арнайы ұйымдастырылатын баспасөз брифингінде жариялайды. Асылбек Тойбек, Наурыз Базаров, Жібек Жолы.